Іргетасы сөгіліп, қабырғаларының бір жақ бөлігі түгел құлап қалған мына полиция бекеті әуе қалашығы тұрғындарының қорғаны, көмек сұрай баратын жалғыз орны еді. Қазір бұл ғимараттың өзіне көмек, жөндеу жұмыстары қажет. Темір есіктің тас жабылғанына бір айға жуық уақыт болған. Ал учаскелік полиция қызметкерлері орнын ауыстырып тұрғындарға төбе көрсетпей кетті. Осы біздің опорный пункті жөндеп, жылдамдатып, қайтадан орнына келсе, жақсы болар еді бізге. Ол да мына қылмыстардың алдын алу дейді ғой. Милиция өзімізде жүргенде, балдар көріп жүргенде, жағы андай-мындай бір жағы керексіз адамдар жүргенде ол қайта шамалы не сескенеді ғой. Ана жерде ұрлаған, мына жерде ұрлаған, гараждан ұрлаватыр, бірнеше квартирлер ұрланған деп естіп жатырмыз. Сол жақсы болар еді қайтадан келсе. Мына біздің авиагородок деген ұлғайып баратыр ғой. И это уже объявление сняли, все. Алғашқы кезде жөндеу жұмыстары жүргізіледі деп тілде қағаз жазып хабарландыру ілген болатын, қазір ол жоқ. Жаз шықты, балалар демалыста жүр. Мына жер жол бойы. Егер учаскелік полиция бекеті тұрақты жұмыс істеп тұрған болса, ұсақ заң бұзушылық, ұрлық тонау дерегі мүлде болмас еді. Ал енді рентген зауыт көшесіне көшіп кетіп, мұндағы тәртіп пен тыныштық бақылаусыз қалды. Учаскелік полиция қызметкерлері алысқа кетпепті. Олар нөмірі 3-ші бекетте отыр. Ескі орындарында жөндеу жұмыстары бір ай ішінде аяқталуы тиіс. Елек полиция бөліміне қарасты нөмірі 4-ші учаскелік полиция бекеті жөндеу жұмыстарын жүргізуіне байланысты уақытша жабылды. Қазірде сол жергілікті учаскелік полиция инспекторлары нөмір 3-ші учаскелік полиция бекетінде, яғни Ақтөбе қаласы Рентген-Заводская көшесі 1-ші ғимаратта орналасқан 3-ші учаскелік бекетке көшірілді. Мердігер мекемеге байланысты жөндеу жұмыстары қалай жөндеу жұмыстары бітірген біткеннен кейін жұмысын нөмір 4-ші бекет жұмысын айтылған бастайды. Қаланың Нұр Ақтөбе, Ясный секілді бірнеше ауылына учаскелік полиция бекеті қажет. Бұл мәселенің шешімі алдағы жылда табылуы тиіс. Құқық қорғаушылардың айтуынша, биыл жаңа бекет ашу жоспарда жоқ екен. Айта кетейік, қалада тәртіпті бақылап, тыныштықты күзететін 26 учаскелік полиция бекеті бар. Алтынай Сағындықова, Жасұлан Жұбай, Тәулік.